Армыстар тікелей эфирде көкше ақпарат студияда Тоқжан Шағбанқызы. Бүгін таңғы 7:00-ден еліміз бойынша барлық референдум учаскелері өз жұмысын бастады. Жалпы ұлттық референдумда 12 250 000-ға жуық отандасымыз таңдауын жасай алады. Дауыс беруге арналған 10 000-нан астам учаске бар. Оның ішінде 74 учаскелік комиссия шетелде құрылған. Ал Көкшетау қаласы бойынша 77 учаске бар. Соның бірі, достар, мәдениет сарайындағы нөмірі 41-ші участок. Қазір тілшіміз Лаура Дәулетбек сол жерден тікелей эфирге қосылмақ. Лаура, сөз кезегі өзіңізде. Я Тоқжан, рахмет. Бұл облыс орталығындағы достар мәдениет сарайы. Мұнда номер 41-ші учаскесі орналасқан. Таңғы 7-ден бастап жергілікті тұрғындар елімізде атом электр станциясының құрылысына қатысты дауыс беріп, өз таңдауларын жасауда. Жоспар бойынша мұнда 2500-ге жуық адам дауыс беру керек. Қазіргі уақытта қанша адам дауыс берді, бұл жайлы номер 41-ші учаскесінің комиссия мүшесі Мадияр Қыдырбеков айтып береді. Қазіргі таңда 356 адам дауыс берді, оның ішінде 9 адам есептен шығару туралы талон алды. Сайлау референдум маңыздысы, әр азаматтың дауыс бергені маңызды. Я, Мадияр, рахмет. Ұлттық референдум өте маңызды науқан. Сондықтан да тұрғындар өздерінің конституциялық құқықтарын пайдалана отырып, дауыс беріп, белсенді қатысуда. Айта кетейік, номер 41-ші учаскесінде байқаушы қатарында ел дауысы және Республика Аманат партиясының өкілдері бар. Олардың айтуынша ешқандай заң бұзушылық тіркелмеген, дауыс беру ойдағыдай өтіп жатыр. Мендегі ақпарат осы, Тоқжан, сөз кезегі өзіңізде. Өңірде таңғы сағат 7-де еліміз бойынша атом электр станциясын салуға қатысты жалпы халықтық референдум басталды. Учаскелер кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс істейді. Ақмола облысының аумағы 146200 шаршы шақырым, 17 аудан, 3 қала, 245 ауылдық әкімшілік округ бар. Барлығы 765 референдум учаскесі дайындалған, оның 60-сы уақытша келу орындарында. Облыс халқының жалпы саны 788900 адам, оның ішінде 513254 адамның дауыс беру құқығы бар. Референдум қазақстандықтар үшін жат құбылыс емес. Мұндай жалпы халықтық дауыс беру көбінесе Батыс Еуропа дамыған елдерінде жиі өткізіліп келген. Қазақстанда алғаш рет 1995 жылы 29 сәуірде жалпы халықтық референдум өткізілген. Ол сол кездегі президенттің өткізілетін сіз 2000 жылға 1 желтоқсанға дейінгі ұзартуға қарсы емессіз бе деген сұраққа жауап болатын. Тарихта белгілі, халықтың 95% қатысып, сол уақыттағы президентіміз 91%-бен басымдылық алған еді. Тәуелсіз Қазақстанда алғашқы референдум 1995 жылы 29 сәуірде өтті. Онда қойылған жалғыз сұрақ 1991 жылғы 1 желтоқсанда жалпы халықтық сайланған Қазақстан Республикасы президентінің өкілеттігін 2000 жылдың 1 желтоқсанына дейін ұзартуға келісесіз бе? Референдум нәтижесінде Нұрсұлтан Назарбаевтың президенттік өкілеттігі 2000 жылға дейін ұзартылды. Оны сайлаушылардың 95,146% қолдады. Жалпы дауыс берушілердің 91,121% қатысқан еді. Келесі референдум конституциялық сұрақ бойынша өтті. Конституциялық референдум сол 1995 жылы 30 тамызда ұйымдастырылды. Референдумға сіз жобасы 1995 жылы 1 тамызда баспасөзде жарияланған Қазақстан Республикасының жаңа конституциясын қабылдайсыз ба деген сұрақ қойылды. Жаңа конституцияны сайлаушылардың 90% қолдап, 90,6% дауыс берді. Сол сәттен бері 30 тамызда Қазақстан мемлекеттік мереке Конституция күнін атап өтіп келеді. Одан соң араға 22 жыл салып өткен 3-ші референдумда Конституцияға тікелей қатысты еді. Қазақстандағы республикалық референдум 2022 жылдың 5 маусымында өтті. Онда Қазақстан Республикасының Конституциясына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы ұсынылды. Қазақстан тарихындағы 4-ші референдум атом электр станциясына қатысты. Бүгін халық өз таңдауын жасайды. Бүгін Қазақстанда атом электр станциясының құрылысына қатысты референдум өтуде. Нөмірі 31-ші сайлау учаскесінде біздің спортшыларымыз да дауыс берді. Қазақстанда атом электр станциясының құрылысы бойынша референдум маңызды оқиға.
Азаматтардың мұндай мәселеге қатысуы атом энергетикасы туралы қоғамдық пікірін ескеруге көмектеседі. 31-ші сайлау учаскесінде 2322 тізім бойынша дауыс берушілер қатары. Адамдардың көңілдері бір қалыпты, көңілді әр адам өзінің ойын білдіріп жатыр. Қазақстанда атом электростанциясының құрылысы жөнінде референдумға біздің спортшыларымыз да қатысып жатыр. Оның біреуі спортшы, паралимпиадашы Еркін Ғаббасов. Ол Париждегі 2024 жазғы паралимпиада ойындарының күміс жүлдегері. Атом электростанциясының салу жағына басшылығымыз жоқ. Ол ең бастысы қауіпсіздік жағына және жемқорлық жағына көп көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Майыстың маңыздылығы бізге қазір тапшылық деп жатыр ғой. Болашақта электр жағынан тапшылық болайын деп жатыр деп жатыр. Соны енді алдын ала қолдану шаралары ғой енді. Соны болдырып қойған себебі. Ең қолайлы жағдай солай деп ойлаймын. Спортшының айтуынша, референдум халықтың пікірін білуге арналған үлкен алқан. Сондықтан дауыс беру құқығы бар әрбір қазақстандық өз таңдауын жасау керек дейді ол. Осылайша біз елімізде демократиялық қағидалардың орнығуына, қоғамдық сананың жаңаруына жол ашамыз. Евгений Варанкин, Жүрсін Мырзақ, Көкше ақпарат. Жақсы ауданының тұрғындары саяси науқанда белсенділік танытып, дауыс беруде. Аудан бойынша 27 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Референдумды өткізу комиссиясының 150 мүшесі бар. Референдум учаскелері уақытында ашылды, ешқандай штабтан тыс оқиғалар тіркелген жоқ. Аудан бойынша ең қарт сайлаушы 472-ші учаскеде жақсы ауылы, 98 жаста Ұлы Отан соғысының ардагері Камяков Анатолий Васильевич. 29 сайлаушы осы уақытқа өздерінің алғашқы дауыстарын берді. Әзірге жаңалықтар легі осындай, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.